Алматыда Назарбаев даңғылының бойында орналасқан үйлердің бірінен өрт шықты. Тілсіз жау ғимараттың шатырын шарпып, ондағы жұмыс кеңселеріне зиянын тигізген. Қызыл жалына зардап шеккендер бар ма? Жағдайдың мән-жайын Наскен еркін анықтап қайтқан еді. Қаланың қақ ортасындағы аппақ ғимарат демде қара түтінге еніп, қызыл жалынға оранды. Дабыл түсе салысымен Назарбаев даңғылы 124 мекенжайына төтеншеліктер дереу жеткен. Алапат өрт түстен кейін сағат 3-тер шамасында басталған. Қызыл жалында ауыздықтау әлі де жалғасып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, будақтаған түтін әлі басылған жоқ. Қазір орында құтқарушылар қызу жұмыс істеп жатыр, барлық құрылғылар жұмылдырылған. Іштегі адамдар сыртқа эвакуацияланып, аумақ болған көше уақытша жабулы. Куәгерлердің ақпарынша ғимараттың ең жоғары қабатында кафелер мен барлар бар. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеген. Дегенмен ғимаратты жалғалып отырған жекеменшік компаниялардың мүлкіне зиян келуі мүмкін дейді эвакуацияланған кеңсе қызметкерлері. Иісін сездік та. Просто съездик там, блимедик жановатхан. Сосын терезеге қарасақ, адамдар бәрі шығып кеткен уже. Затарымыз енді қалды. Компьютер бар, документтер бәрі қалды ішінде. Шыққан кезде өрт басталды. Біз заттарын бәрін өшіріп, эвакуация жасап, далаға шығып кеттік бәріміз, персонал бәріміз. Все болды. Шатырдан басталған өрт болды. Міне қазір өздеріңіз көргендеріңіздей ғимараттың шатыры жерге қақырап түсіп, қирап жатыр. Мұндағы куәгерлердің сөзінше, шатыр ескірген, сондықтан жалын төбені бірден шарпып өткен дейді. Сама крыша? Шатырдың өзі өте ескі. Біз осында екінші қабаттан кеңсе жалдаймыз. Өрт сол жақтан шығып, санаулы минуттарда өршіп кетті. Сыртқа шығып үлгердік. От көлемі 1200 шаршы метр аумақты қамтыған. Жауаптылардың сөзінше алғашқыда судың қысымы болмай, өрт сөндіру техникаларының өтуіне қаңтарылып тұрған көліктерде қиындық туғызған. Соған қарамастан тілсіз жау 1,5 сағаттан кейін ауыздықталды. Өртте 28 техника жұмылдырды, 90 адам жұмыс істеді. Өртте зардап шеккен адамдар жоқ, өрттің себебі анықталуда. Оқиға орындарына штаб құрылды. Қазір қызыл жалының неден шыққаны тексеріліп жатыр. Наскен Еркін, Ялгунжан Ашимжанов, Алматы телеарнасы.